Бүгін бізде шопинг тайм, иә? Иә, жүр. Плазаға келдік, иә. Бүгін біз Омарды киіндіруге келдік. Омар, не киім аласың? Иә, жүр, сондай киім алады. Жүре ғой, жүр. Кеттік, бүгін Омарға киім алатын боламыз, иә? Достар, видеоның соңына дейін қараңдар, өте қызық болады. Омар қандай киім таңдайды екен, көреміз. Омардың өзі таңдайтын болады киімді. Қандай ұнайды? Иә, соны ал, жүр. Бірінші мына жақтан бастаймыз. Иә, Элсидан киінетін болды Омар, иә? Жүр, киіндіреміз, иә, сол жақтан, иә. Қайсына? Иә, иә, жүр. Омар деген мәз. Омарға ұнап жатыр, иә, Омар, иә? Жүр. Қай жақтан бастаймыз? Омар мына жақтан бастаймыз дейді. Так. Жүр, кеттік, жүр. Біз еще әкемізбен Хадияны ертіп алғанбыз, иә? Хадияның шапкасын шеше салшы. Ал, ал. Қайсы ұнайды? А, шапкалар бар екен, шапка көрейік. А, күшті шапкалар бар екен. Мынандай, мынандай. Мынандай. Алай. Не алайықшы? Аяқ киім. Аяқ киім қайда екен? Қай жерде көрдің? Міне. Жүр, бірінші мына жақта көріп алайық. Керек нәрсемізді сосын соңында қараймыз, иә? Мынандай. Жүр. Бәрін ұнатып жатыр енді Омар деген, бәрін ұнатып жатыр. Ішінде күшті выбор көп. Пижама көрейік, иә, Омар, саған, иә? Жүр, жүр, киіп көреміз. Күшті, күшті, күшті. Сенің таңдауың күшті. Киіп көреміз ба? Бала, привет дейді. Омарға осы ұнап тұр ма, не екен? Омар, кім ол? Оның аты кім? Аты кім екен? Бала? Қолын ұстап жатсың ба? Хадияға не таптың? Ух ты, қарындасына күшті нені? Шуба ма? Не ол? Өлі, күшті. Қайдан, қайдан таптың? Соны әпереміз ба Хадияға? Қайсыны? Мынау ма? Мынау ма? Ух ты. Кімге бұл? Хадияға ағасы көйлек таңдап жатыр, киім таңдап жатыр. Ол да өзіне таңдап жатыр әлі. Бер дейді, қарсы. Омар. Омар, қайдасың? Омар. Қайдасың, шық. Не істеп жүрсің сен мына жерде? Мыяқта, иә. Омар, қайдасың? Омар. Қорқып кеттім. Жүр, Жанияға ізде. Жанияға мынаны көріп жүрмін. Жанияға да сыйлық алу керекпіз. Жанияға не алатынымызды таппай жүрміз. Че-то Омардың дауысы шығып жатыр, достар. Омар қайда екен? Омар? Омар. Куроми күшті екен, иә, Жанияға? Қорқып кеттің ғой. Мені олай қорқыта берме. Маған демалыс болып кетті. Демалыс керек болып кетті ма саған? Иә. Омар шаршапты, аралап, аралап магазинді. Өзіне ұнағанын таппады, иә? Иә. Хадияның жүрсін. Маған нәрсе таппадым. Ұнаған нәрсе таппадың ба? Енді қайсы магазинге барамыз? Төбеге. Иә. Демалып болдың ба? Иә. Жүр, кеттік онда, төбеге барамыз. Жүр, төбеге барамыз. Маған ұнаған затты алып тықпадым. Иә, Омар өзіне ұнаған затты таппады, иә, Элсидан, иә. Енді плазадан таппады өзіне ұнаған затты. Иә. Енді не істейміз? Түнді ұтамыз. Всем пока. Всем пока. Енді басқа магазинде ертең көреміз. Бүгін түн болып қалды, иә? Иә. Всем пока де. Всем пока.